жер бетінің батысы мен шығысын бағындырған патша Зұлхарнайн. Бұл жайлы мүшриктер пайғамбарымыздан сұрайды. Сонда Алла уахи ретінде Кахф сүресінде осы патша жайлы айтып береді. Шамамен Ибрахим алейхиссаламның заманында Зұлхарнайн деген патша болады. Зұлхарнайн деген екі мүйіздің егесі деген мағынаны білдіреді. Біріншіден Зұлхарнайнның екі мүйізі бар дулғасы болған екен. Екіншіден Зұлхарнайн Алланың дінін тарату мақсатында жер бетіне жорықтар жасайды, сөйтіп шығысқа барып шығысты бағындырады, ары қарай күннің шығатын жерінен басқа түк болмағаннан кейін батысқа қарай барады, батысты бағындырған соң күннің бататын жерінен басқа жер қалмай қалады. Күндердің бір күнде Зұлхарнайн шығыс пен батыстың арасында екі таудың ортасында бір қауымды кездестіреді. Ол қауымның тілі өте түсініксіз болады, арада 18-20 тілмаш араласып, бір тілден екінші тілге аударып, екінші тілден үшінші тілге сөйтіп келіп, әрең дегенде түсінеді ғой. Сөйтсе олардың айтқылары келгені, қасымызда бір Яджуж-Маджуж деген залым тайфа бар. Олар бізге келіп, зар қақсатып, зұлымдық жасап кете береді. Сен соларды тоқтатшы, біз саған ақыңды береміз дейді. Сонда Зұлхарнайн, маған Алланың бергені сендердің берейін деп тұрғандарыңнан хайырлырақ. Мен сендерге көмектесем, бірақ ақы керек емес дейді ғой. Сөйтіп темір әкеңдер деп екі таудың арасында темірді үйіп тастайды. Сөйтіп мыс әкеңдер деп мысты ертіп темірдің үстінен құяды. Сөйтіп былайынша айтқанда бөгет платина құрады ғой. Сөйтіп Яджуж-Маджуж келесі күні оянып, жаңағы енді қайтадан зұлымдықтарын жасауға бара жатады ғой. Қараса бөгет тұр. Бұлар жиналып бөгетті бұзуға тырысады. Сөйтіп біраз жерге жеткеннен кейін түн батады. Болды ертең бітіреміз деп барып ұйықтап демалып келесі күні қайта келсе, бөгет бұрынғы қалпына қайта оралып кетіпті да. Сөйтіп қайттан бұзат. Сәл қалғанда демалып келейік, ертең қайта оралып бұзып тастаймыз дейді. Қайтадан демалып келсе, бұрынғы қалпына бөгет қайта оралған екен. Осылай қияметке дейін жалғаса береді. Күндердің бір күнде Алла бұларға рұқсат еткен уақытта бұлардың аузынан иншалла деген сөз шығады. Бұлар біраз жерге дейін бұзғаннан соң осы қалпында қалдырып, біраз демалып қайтайық, иншалла ертең бітіреміз дейді. Сөйтіп демалып келіп оралса, жаңағы бөгет кеше бұзып кеткен қалпында қалған екен. Қалған бұзып, бөгеттен шығып кетеді. Сөйтіп жер жүзін жаулайды. Бұлардың көптігі соншалық, енді әскер болып кетіп бара жатады ғой. Әскердің басындағылар өзенді ішіп кетеді екен да. Әскердің артындағыларға кезек жеткенде, кезінде осы жерде өзен болған екен дейді екен да. Яғни әскері өте үлкен миллиардтаған адамдар болады. Тіпті ол кезде жер бетінде Иса пайғамбар болады. Ол Дәджәлді өлтіріп қойған, бірақ Яджуж-Маджуж келгенде, Яджуж-Маджужге қарсы еш нәрсе жасай алмайды. Бірақ Яджуж-Маджуж жер бетінде білген жасап, тек қана адамды өлтірумен айналысқан соң, Иса пайғамбар Аллаға дұға етеді, сөйтіп Алла бір жәндіктерді жіберіп, олар Яджуж-Маджуж қауымының мұрындарына кіріп, оларды шағып өлтіреді. Одан соң тағы бір сынақ басталады, жер жүзі енді миллиардтаған өлікке толады ғой. Сөйтіп жер беті қатты сасиды, Иса пайғамбар қайта дұға етіп, Алла тағала құстарды жіберіп, өліктердің барлығын теңіздерге лақтырады. Яджуж-Маджуждың жер бетіне шығуы ақыр заманның үлкен белгілерінің бірі. Бұл енді бөлек оқиға. Жалпы Зұлхарнайнның кім екенін түсінікті болу үшін Яджуж-Маджужді айта кету керек. Кейбір адамдар шатастырады. Зұлхарнайн деген Македонский деп, Македонский деген мүлдем басқа адам, ол болған күннің өзінде. Ол енді Македонияның адамы, ол жай ғана полководец, жер бетін жаулаймын деп адамдарды зарға қысатып, одан Үндістанға дейін барып, тілдермен соғысып, әрең дегенде қайтып, не өзінің жаулап алған жерінің, елінің қызығында көрмеген бір адам ғой. А бұл Зұлхарнайн Алланың дінін тарату мақсатында жер бетіне жорық жасаған патша. Жалпы мүшриктер үш сұрақ қояды ғой, естеріңізде болса. Біріншісі үңгірге қашып кеткен жігіттер жайлы, оған пайғамбарымыз жауап береді. Екіншісі жердің батысы мен шығысын бағындырған патша жайлы, ол жайлы пайғамбарымыз жауап береді. Үшіншісі рух жайлы. Алла арнайы осыған аят түсіреді. Ол жерде олар сенен рух жайлы сұрайды. Ол рух Алланың әмірінен, ол жайлы бізге аз білім берілген деп жауап бер дейді. Пайғамбарымыз солай жауап береді. Яғни еврейлер мүшіктерге айтады ғой, осы екі сұраққа жауап бер, рух жайлы жауап бере алмаса, онда ол шынайы пайғамбар деп. Пайғамбарымыз тура солай жасайды, бірақ мүшіктер иман келтірмейді, мойындағысы келмейді. Сен 15 күн созып алып жауап бермедің дегенді алға тартып, дінді қабылдамай қояды.